Тұрғындар тоңбауы керек. Мемлекет басшысы, премьер-министрдің орынбасары Роман Склярға және Павлодар облысының әкімі Асайын Байхановқа екібастұздағы пәтерлер мен әлеуметтік нысандарда температура режимін тұрақтандыруды тапсырды. Ол үшін барлық қажетті шараны қабылдау қажет. Бұл туралы Ақорда Телеграм парақшасында хабарланды. Сондай-ақ онда Қасым-Жомарт Тоқаев жылыту маусымын және жөндеу қалпына келтіру жұмыстарының барысын тұрақты бақылауда ұстауға тапсырма бергені жазылған.